Ай, не істеп жүрмін ауыз. Ой, ұйқым келіп тұрған қарашы. Так, шай ішейін дедім. Так, Тедди, сен шай ішесің ба? Ішесің ба? Иә. Жарайды, так, саған шай құяйын. Хоп, мынаны салайық. Өзіме. Так, мынау саған. Мынау саған. Тедди, араластырамыз, хоп, болды. Мынау тым қара сияқты. Сүт қосып жіберейін. О, міне сүт. Хоп. Ей. Қойылсай. Сүт. Ей, қойыл деймін. Бітіп қалған ба не? Ту, бір магазинге бару керек енді осы сүт үшін бар ғой. Как келем, Тедди, күте тұршы. Так, машина қыздырамыз, кеттік. О, міне магазин. Так, мынау магазин, так. О, так, парк, қайқа қойсам екен машинамды? О, міне. Ей, той, мынау осы, мына бір полицейскийді. Саламатсыз ба? Жазып алсам екен. Ой, бір қаяқты қойсам екен машинамды. О, осы жерге келмеймін енді қайтып, сіздер ең жаман мектепсіздер, класс. Кеттім болды мен. Енді қайтып келмеймін. Ай, ей, не болды? О, бос орын. Анда кетіп қалса мен қояйын машинамды. Опа, болды, қойдық. Кілтей жіберейін машинамды. Опа, болды. Енді кеттім магазинге. А? Болды. Оп. Сүт бересіз маған? Болды, міне сүт. Енді үйге барып шай ішемін. Так, оп, мынаны қойып жіберейін. Ей? А, саламатсыз ба? Ей, ағай, саламатсыз ба? Сіздің ағайсыз ғой, иә? Сабақтан бері жүріңіз, мен сізге классты көрсетейін, сіз танысасыз. Жаңадан бері ағайсыз ғой, иә? А? Жоқ, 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 жоқ. Ей, кеттік, кеттік, болды, жүріңіз. Жоқ, мен ешқандай классқа сабақ бермеймін, ағай. Түсінбей қалдыңыз мені. Жүріңіз. Міне мынау класс. Қараңыз, іші. Сізге есікті ашайын, құлыптап тұр. Оппа, міне. Кіріңіз ішіне. Есікті құлыптап тастаймыз. Болды. Так, ешкім қарап тұрған жоқ па? Оп, есікті кілттейік, болды. Так, не істеп жатыр екен көрейік жайлап. Оппа. Ей! Мә, лақтырды, давай, мә. Мә, басың ауырып тұр ма? Ай, ай, тиіспе. Ой, лақтыра бермеңдер, ө? Ей, сау болыңыз. Ей, ашыңдар есікті. Аш, аш, мына жерде мен шыдай алмаймын, ашыңдар. Аш, ей, бері кел. Кілт қайда? Ә? Ашыңдар есікті. Ашыңдар. Так, жарайды. Сендерді қазір қарап отырған ағайларым боламын, а? Кім лақтырды? Айтыңдар, кім лақтырды, балалар? А, айтпесең ауырам. Айтыңдаршы. Хе-хе. Мә саған, ақымақ. Ай. Мыналар бас тие ма? Лақтырмасаңдаршы. Уә, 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 уә. Сені тыңдамаймыз бәрібір. Уә. Лақтырмаңдар болды. Уә. Ағай, міне сүтіңіз. Рахмет. Сүртейік. Оппа. Оп, болды. Ә? Не болды? Анан қараңдар түрін. Ә? Не болды? Мен езім қалды ма? Жоқ. Бетіңізге қараңыз. Қандай бет? Так. Хоп. Мынау көк түсті ғой. Нақ. Бері кел сен бала. Кешіріңіз ағай, мен байқамай қалдым, ауыстырып алдым көк цветті. Ту, бір мына сүрт, мына жағыма сүртейін, боялған жоғы. Жоқ жерінен. Опа, дайынсыз ба? Мына осы жақта кім демалмай тұрады екен, сол жеңеді. Дайынмын. Жоқ, лақтырма, лақтырма, біз қиын, демалмай тұрамыз. Лақтырма. Дайындал, кеттік. А, оп, оп. Енді мына мына кілтті қараңдар. Так, айнаны шомпен ұстаймыз. Таза болмасын. Біз берілмейміз, шыдаймыз соңына дейін. Кеттік. Уа, міне кілт менде. Айнаны жауып тастадым, болды, қалтама салып қоямын. Мен берілмеймін. Мен жеңілдім, құтқарыңдар. Айнаны ашып, біз жеңілдік. Жеңілдік. Кілт па? Ойланайын, так. Сен жеңдің, болды, сен жеңдің, біз жеңілдік. О, міне кілт, жарайды, ашайын. Оп, уф. Ай, жаман ауа. Не болды, балалар? Ауа тазарды кет. Уф. Шынымен бұрынғы жоқ. Мен жеңуім керек еді ойында. Мә саған. Құлағында жабысып қалды. Мынандай тағы лақтыруға дайынсыңдар ма? Кеттік ал. Уф, аналар мені жаман лақтырып тастады ғой. Ой. О, так. Есікті ашайық. Ей, тұрыңдар. Есікті ашыңдар. Мә саған. Не істесем екен? А? О, идея. На светті өшірем. Опа. Yes. Так, мына жерде үлкен зат бар екен, қағаз. Yes, менде күшті жоспар бар. Ей, құтқарыңдар. Есікті ашыңдар. Маған ауа жетпей жатыр, құтқарыңдар. А? Ай, шығыңыз. Сіз қайдасыз? Ау. Ей, мұнда кім бар? А, свет қосылмай ма? Не болған? Есік ей, есік жабылып қалды, не болды? Так, не болып жатыр, ей? Кім жапты есік? Ашайық есікті. Кім ашты? Құтқарыңдар. Хе-хе. Жібер мені. Жібер. Жібер. Сен мені ұшыра алмайсың. Не дедің, сен берілесің ба? Иә, иә, берілем. Естімей жатырмын. Естімеймін. Жарайды, аға, мен берілем. Және жақсы, сені босатайын. Бірақ ол үшін сендер маған бірдеңе жасауың керексіңдер. Оп, мынаны қосамыз. Мынаны қосқанда міне. Балалар, мен сендерге қазір сынап көрсетемін. Дәріні аламыз, қосамыз. Мына жерге және сүтті араластырамыз. Оп. Хоп. Ф. Вау! Мороженое. Да, менің экспериментім жақсы өтті. Кім тағы да мороженое жегісі келген? Дәмді, күшті екен. Тамаша өткен сияқты экспериментім. Жарайсыңдар. Таза. Уф, рахаттай. Сіз кімсіз? Саламатсыз ба? Сіз ағайсыз ғой, сыныпқа келген? Иә, иә, сол. Ой, кешіріңіз, мен сонда мына Мәжнүн. Аға, кешіріңіз, қазір кеттік, классқа барыңыз. Классқа барайық. Міне есікті ашам. Хоп. А, не болып жатыр екен? Так. Мынаны қосатын болсақ, осындай болып шығады, және математиканың есебі осындай болады. Так, міне осындай жауап шығады. Балалар, мына мынау сендердің, мынау қалай болды? Мен мықты апай, ағай болдым. Так, мынау сендердің жаңа ағайларың болады. Сіз кете беріңіз. Жақсы. Сау болыңыз. Уа, міне, енді тағы сүт алайын. Жел болып тұр ау деймін тағы. Так, оп, қояйық, ашып жіберейін. Құтқарыңдар! Құтқарыңдар! Көмектесіңдер! Қызық болды, оп, машинаға отырамыз, болды. Кеттім мен. Аға, күте тұрыңыз, күте тұрыңыз, тағы классқа қарап білесіз бе? Сіз жақсы апай екенсіз, жұмысқа аламыз, сізге ақша береміз, өйтіп тағы қалыңызшы, кішкене қаласыз тек аға. Ойланайын. Ойландым. Жоқ, қалмаймын, кеттім мен, шай ішейін деп жатырмын.